Кетіңізші, не жағдай болып тұр сізде? Не жағдай болғанда, мен магазинге нанға кетіп бара жатқанмын. Аха, қай жерде, қай көшеде? Мынау Роща көшесінің аты қандай? Абай көшесі. Абай көшесінде. Соған кетіп бара жатқанмын нанға. Нанға кетіп бара жатқан едім, мына қыз жолымда кездесіп қалды. «Вы извините, вы мне можете помочь?» — дейді. «В чем?» — дедім. «Чуть-чуть денег не хватает, хотели водку взять», — дейді. «Я не пожалею для вас, — дедім, — я вам водку возьму, а вы что сделаете?» — дедім. «Подождите, подождите», — деді да, мені бұрышқа алып кетті. Мені бұрышқа алып кетті да, «Я у вас в рот возьму», — деді. «У вас в рот возьму», — деді. «Сколько надо?» — деді. Мен бар жоқ қалтамда 570 теңгем бар еді. 570 теңгем бар еді, бәрін бердім. Араңызда ештеңе болған жоқ қой, иә? Арада болмағанда, маған айтты: «1,5 теңге бер, мен шеше алам аузыңа», — деді. Аузына бердім мен шеше. Бердің ба? Бердім. Реально. Бердім аузына, бердім. Өзіңіз Ақшасын қай жылғысыз? Аузына бердім, еще ақшасын да бердім, еще телефон тап қойды.